Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін өте ерекше болып шығатын, ет осындай жүріп, жұмсақ болып шығатын қуырдақтың рецебімен бөлісемін. Ол үшін алдымен қойдың етін осылай барлығын жақсылап турап алатын боламыз. Каналымды жоғалтып алмау үшін маған тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта сіздермен жақсы осындай қарапайым рецептермен бөлісетін боламын. Қойдың етін дәл осылай жақсылап турап шығамыз. Енді қызып тұрған майымызға етіміз салып, қуырып алатын боламыз жақсылап. Негізінде қуырдақ жаңа сойылған балғын еттен жасалатын болғандықтан, дәл қазір қуырып жатқан кезде біздің етімізден көптеген сулар шығады. Сол өз суына пісіретін боламыз. Суы кеткенге дейін қуырамын жақсылап. Етіміздің суы шығып пісем дегенше осылай пияздарымды жарты бөлікке бөліп, дәл осылай ірілеп турап шығатын боламын. Одан кейін тағы жақсылап тазаланған картоптарымды тураймын. Барлығын жақсылап дайындап қоямыз. Енді қуырылып жатқан етіміздің үстіне пиязымызды саламыз. Көріп тұрғандарыңыздай суы шығып, уже суы бітуге аз қалған кезде, одан кейін пияздарымды салып, жақсылап қуырып аламын. Маған қуырдаққа қызыл перец қосқан ұнайды, сондықтан да қызыл перецтен қосып жібердім. Қоспасаңыз да болады, өз қалауларыңыз бойынша. Дәл осылай енді пияз бен перецпен қосып, жақсылап барлығын қуырып алатын боламыз. Осымен біздің етіміз өте жақсы болып қуырылып, суы тартылып болғаннан кейін картошкамызды салып, бетіне оттың астын баяу қойып, 30-35 минутта картошкамызды пісіріп алатын боламыз. Өте тез піседі картоп. Осымен біздің ерекше дәмді қуырдақ дайын болды. Еті өте жұмсақ болып шықты. Ас болсын.